Al, no endi Assalamu alaykum, no, hürmetli qazaq eli. No endi men atım Moldaş Bağjan Maratlı. Ya, dokumentte kezinde qızlar qate yazıp jürgen, Bağjan dep. Ya, so, bu da sirin. Negiz tuğan Selis Tarajinde biz Moldaş Bağjan men. Sol endi mınau men degen aytın kelip qan sebebi endi şıdam tausıldı. Endi başta jetey bolup, endi maşinamdan ayrılıp qalğan. Son yanda yazbağan yerim yok, bir tayjige yazdım, eşkanday atvet yok. Endi men aytayın degenim, maşina jönünde bir oqiqa aytayın dep edim. Sol men bayağıda sentyabrdın 12-si 2018 yılı ma aytır maşina aldım. Olikistan qarap sol maşina alın bolup, sol maşina bir Ақтөбеден бір машина тауып, сол машинаны осы манағыдай енді кредит деген не бар ғой, соны сөйлесіп, манағына жігіттермен. Ол жігіттерді манағы сол жігітке бір Ақтөбеде танысым бар еді, сол арқылы шығып, ол депутат болып істейді екен. Иә, жағдайы жақсы жігіт екен. Дұрыс адам екен білдім. Сосын бірінші Оликс арқылы қарадым ғой. Содан кейін манағы нені сол жігітпен сөйлесіп, осы жасылай кредитке жартылай манағыдай ақшалай деп манағы ошым сөйлесіп сол ошым мында келіп ол ана жігіт мында айтып келіп машинасын осын кассетте деген мында кассетте деген бар ғой кассетке өткізетіндер соған өткізіп ошым манағы ақша машинаны жартылай ақшасын төлеп жартылай манағы төлесіп сөйлесіп алдық иә ол машина еще ол деген ондай аварийный состояние болды оны мен еще ремонттадым оңдадым адам қылдым одан кейін сол банкке ол енді ана банкке манағы жігітке ақшасын береді ол мана кім көзғарин берік деген ақтөбенің жігіті сол банктен енді банк сосын манағыдай сол банкпен келісіп ошым манағы банктен алып тұр машинаны машина ошым енді қалай мен банкке кредит төлеп отырмын былай айтқанда ошым иә содан машинаны айдадым айдағаннан кейін где то бір 6 ай өтті айдағаныма кредитін төлеп отырмын 6 ай өттім жасын төлеп тастадым сол бір ана жолдасымның несінде қазайқы садақа болып атамның садақасы 2 жыл қайтқаны сонда барып отырдым садақада сол бір атыраудың жігіті келіп біреуі кім мынау орал біреуі аслан деген қара жігіт фамилиясын білмеймін қазір енді телефондарын алмайды сосын екінші ақтау нұржан деген оралдың опері екі опер келіп ал осылай осылай машина алып кетеміз иә дұрыс түсіндірген де жоқ ей не болып қалды не болып қалды деп манағы сосын манағы алып кетеміз машинаны деп болмай мен айтамын қалай алып кетесіңдер менің заңды машинам мен техпаспортымды түсіндіріп жатырмын түсінбейді соған спецназ шақыртамыз ана участковый шақыртамыз деп осын бәрін шақыртты осын бұлар да болмай онда айқайласып біреу айтады неге бердің деп мен айтамын енді ол азымыз оқығанымыз бар школда төрт алғанымыз бар енді ондай көрген істе емес сол айқайласып тұратын мен заңның адамы болғасын енді баяғы сеніп баяғы формамен келіп тұрғасын иә сосын бір екі жұма деп манағы қараймыз тексереміз сосын береміз дегенсін манағы машинаны бердім мен енді ештеңе білдірген ештеңем жоқ қой былай қарасаң енді иә машинаны енді өзіміздің артымыздың ақ екенімізді артымыздың дұрыс екенімізді білеміз сосын енді манағыдай бердік қой содан машина жоқ ал бір қағазды берші мен фотоға түсірайын дедім фотоға да түсірткен жоқ вообщем бір өтірік бір қағазды көрсетті де вообщем манағы аслан деген атыраудың несі жігіті опера сосын мынау ақтау нұржан деген вообщем алып кетті жартылай қағазға қол қойдырды қойдырмады вообщем тартып алғандай қылып манағы садақаның үстінде ұят жасап мені кісілердің көзінше позорға алып кетті бірімен бір бірден бүлдірген адам сияқты болдым да ана жерде ұят далаға қаңғырып содан бір ай өтті екі ай өтті екі айдан кейін тек қана постановление шығып тұр машина арестовать етілсін машина ұсталынсын деп тек қана екі айдан кейін шығып тұр манағы не машина ұсталсын деп ал олар сонда мені екі ай бойы заңсыз алып кеткен болып тұрмын ғой сонда енді бұл машинаның оқиғасы манағы енді сөйтіп алып кетті содан кейін маған мен сұрақ қойдым бұл машинаны неге алып баратсыңдар деп ал осылай осылай баяғыда 2016 жылы атырауда бір ұрлық болған бір байдың үйінде білмеймін енді үйінде 180 миллион ақша болған дейді сейіпте иә аты жөнін айтқан жоқ әйтеуір бір кісі соның үйінен өздерінің жақын жуықтары кәмелетке толмаған балдар вообщем зұлқайдаров бар дейді ма вообщем әйтеуір білмеймін әйтеуір содан ақша ұрлапты енді ол ақшаны ұрлағаннан 4 жылдан кейін ол сол ойда ұсталмайды 4 жылдан кейін ұсталады
Төршілдің үйі ұсталып қалады осы январда биыл. Ұсталғаннан кейін манағыдай мен оны жартылап түсіндір, жартылап түсіндірген жоқ. Мен түсінігім бойынша бұлар манағы нені ұрылардан сұрайды ғой енді. Әй, ақша қайда деп. Бұлар айтады, біздер машина алдық. Машина алдық. Машинаны қайда жіберді? Машинаны олар ағасының атына апармайды деді. Ағасы апарып оны Садат деген жігітке сатады. Иә. Садатты қаяқты кім білмеймін, деп Садатқа сатады. Садаттан берік, берікті мен алып тұрмын ғой. Енді ол жерде ақшаны деген енді Садат Садатқа сатқанда Садат ақшасын қайтарып берген бұларға. Бұлар дәлші мына кеше сотта сұрақ қойып отыр. Дәлші ұялған Ақтөбеден дәлші кеткен. Сосын Садат ақшасын қайтарып береді. Сосын Садат берікке сатады. Берік маған сатып тұр. Иә, осым сөйтіп алып кетті. Содан енді машина алып кетті ғой. Жарайды, жақсы енді бір жұма, екі жұма шыдаймыз ғой енді. Бір ай өтті, екі ай өтті, ешқандай хабар жоқ. Міне көр, парасат деген артынан тастап кетті нөмірін. Нұрлан ұлы парасат дейді. Иә. Кісімен дұрыс сөйлеспейді. Звондасам алмайды телефон. Алсам манағыдай не істейді? Ашуланып, мана как будто мен бірден бүлдірген адам сияқтымын. Ешқандай бір грамотный оқыған адамдар ғой. Грамотный жауап беріп, бір адамға ашуын басып бір енді дұрыстап сөйлесуге болады ғой. Жоқ, телефонды алмайды. Алсам манағыдай вообще оқымаған надан адамдар сияқты. Иә. Әй, әй, әй деп сөйлесіп кісін деген, кәдімгі грубо сөйлесіп, телефон жауап тастай береді. Нұрлан ұл парасат деген. Ол еще манағы істе жазбаған манағыдай. Мана Сағдат пен Берікті жазбаған. Иә. Жоқ вообще істе. Кеше сот деген сотта деген соттың өзі манағы орнынан сұрақ қояды, мынаны танисың ба, мынау мынадан машина алыпсың ғой дейді, мені көрсетеді. Анау айтады, ойбай, мен бұны танымаймын, мен айтамын, мен орын танымаймын деп. Ей, неге сен танымайсыңдар, неге сендер бір біріңді алдайсыңдар, өтірік айтасыңдар, сот ұрысып отыр. Иә. Сонда анау Садат пен Берікті деген ол енді ұры қайдан таниды, ұры мені көрген жоқ өмірінде. Ол енді Садатты қазатқан адам ғой, ортада Берік бар, оны жазбаған манағы тергеуші. Сонда деген енді сот ұрсады еще оған, әй, сен деген ана ұрыға, әй, сен мынаны не істемедің ба деп манағыдай. Мынау машинаны сен танымаймын деп отыр ғой деп, сен неге өтірік айтасың дейді. Мен айтамын, мен ішінде мен танымаймын, одан мені танымайды. А Садат пен Берікті ол ана мана парасат жоқ қылып жіберді. Иә. Куә ретінде де даже ешкім допрос жасамаған, ешкім білмей отыр оны деген. Соны енді не басында ортайды? Осым қазіргі екі ай болды, сосын бүгінгі таңда қазір жеті ай болып отыр осым. Жеті ай болып отыр, үш рет, төрт рет сот болды енді. Енді адвокат жалдадым мен. Адвокат жалдадым, онда ұялғанда бір дос бар еді, соның несі, соның бір енді қайта қайта келгесін жерде ол адвокаттың да қажеті жоқ қой. Мен мысалы мен енді добросовестный покупательмін, енді ішін білдірген жоқпын, мен мынандай жағдайға ұшырайды деп ойлаған жоқпын. Сосын енді жұрттан ұялғанда манағыдай адвокат жалда, адвокат жалда деп біреулер ойлап қалар, тағы анау ма деп. Иә, ертең жалдаған жоқ, машинасы сол үшін бермеді дегенсін. Манағы бір жолдас жігіттің бір таныс әйелі бар екен, оған бердім, оның әйелі танымаймын, ол қазақша білмейді, сот қазақша болған, осым ақшам деген босамысқа кетті осым. Иә, 300 мың ақша. Одан кейін тағы бір адвокат жалдадым, ол осым ода 1-200 мың кетті, ода барды келді, ішінен бітірген жоқ осым. Бұл адвокат деген өзің ағаң, өзің інің, туғаның болмаса, ол адвокат деген бос нәрсе екен. Ол деген кілең тек мына екі ортадағы посредник, ол адвокаттар наоборот мені мақтап, мені қорғаудың орнына олар наоборот мені қорқыта береді. Ақша ақша ана сот пен екі ортада жүрген посредниктер ғой бәрі. Бірге оққан, бірге ішкен, жеген мана осы адвокатың деген тек манағы сотқа ана фенболға ұсталып қалмау үшін ақша беріп беретін адам болды. Мен түсінгенім сол, пайда жоқ екен адвокаттан. Или мана өзің туғаның болмаса, ар жағында пайда жоқ. Мен түсіндім оны. Енді мен мына заңның осы жерін түсінбей отырмын мен мысалы. Мынау мен ұрыдан алсам екен ладым. Мен ұрыдан алсам, ай, осы ұрыны таниды ғой, ұрыны біледі ғой, ай, осы деп мана сондай оймен бірдеме дер еді. Енді ал банк деген машина банкте тұр, банк кредитте тұр. Ол банктен рұқсат сұрамай ма? Мен енді қазір деген кеше енді алдында неге байланысты не болды, сол осын алдында басында бір екі айын төледім, енді соңында кеше екі айын әдейі төлемей отырмын банкті. Потому что енді мен айттым банкке, маған көмектесіңдер, мен машинамды деген енді заң жүзінде алып кетті ғой манағы. Енді мені машинамды алып кетіп отыр ғой, мен соны дабырасы болсын, покупательмін, жазықсыз деп маған көмектесіңдер, сендер де жартылай машина сендерге қойып едім, олар тыңдамайды, менен кредитім сұрай береді, мен әдейі төлемей отырмын, потому что маған машина алып беріңдер, алып бергенсін мен төлеймін деп отырмын. Төлемеймін деп отқан жоқпын, төлеймін деп отырмын. Иә. Сосын мен олдан нөмірінде мен 080 деген өзім 700 мыңға сатып алған нөмірім, оны үкіметтің өзі заң шығарды ғой, депутаттар осындай манағы не деп нөмірді деген осылай манағыдай. И осындай нөмір алса, осындай осы нөмір осы кісімен қалады, осы кісімен не істейді, жүреді деген бар ғой. Ал ол нөмірді де бермейді маған, апарып қадап тастады.
Onda bilmiyimiz ayat değil al. Maşkara ko. Yende. Bu da yende. Yende ol degen, misal degen, adamın akban karağını ayrı kuruk kuma. Men misal yende, ey men yende, men yende kalın malga, sol orlağın akşağa, bulay gel, bulay gel, orlağın akşağa men al, kal, aytam, al, katın alın deyim misal karısın al. Kalın malga. Sonunda men katın da kutbetim bular yende. Bular yende, zangda degen, akban karağını kuruk kuma. Jetay, men misal otırım, mücete degen. Kredit sırap atırım. Мен абыртан алдыратын ақшам, ол машинаны ақша тауып отқан ақшам. Мен енді бірің жағдайы бар, бірің жағдайы жоқ. Әркім мысалы, ал бірудің совсем жағдайы жоқ болады. Ал может апарып мынадай қасаққа тағатын мынадай енді. Ол любой адамның басына өтетін нәрсе ғой мысалы. Сендер любой адамға барады да, қазір любой адамға сен деген не? Қалатта сен мен үйің, мен Атырауда қазір осы істің ішінде Атырауда бірудің үйін тартып алайын деп отыр. Чимбетте табырдың несін тартып отыр. Бір әйелді Хондайын тартып алған, ол жылап жүр, мына звондап отыр маған. Қарыптан қарап Енді. Ол енді деген мен жердің заңын мен жер түсінбеймін. Мен мысалы, мен 4-ші покупательміз біздер. Мына машқара ғой. Мен ордан алсам екен. Енді ол бір адамды жылауын басып, екінші адам даладағы қарыптан қарап даладағыдан жатып қояды деген нәрсе деген ол білмеймін мен заңды. Мына қалай кім ойлап шығарған мына заңды? Бір мәжнүн бір ойлап шығарған болар ма заңды деген? Ертешкінің шығарған заңы ғой мынау деген. Қалай ол деген мынау? Біреудің ертең ол любой адамға келеді. Сосын деген ол адамның деген адам алға сатып алғанда ол адам ұрлау екен жазылып тұрған жоқ қайғай нәрсенде. Ол изъятие деген не пәле ол деген ұрлық деген ол білмейді ғой мысалы кім бұл ұрлық деген ол қазір прокурордың өзіне барсы арзан нәрсе апарсы ода алады сотқа апарсы ода алады әкімге апарсы арзан нәрсені апарса олар да алады олар айтпайды е мынау арзан екен мынау деген алмайды но тем более мен арзан алған жоқпын тем более мен мына 14 миллионға банк мені қазір тығып жіберіп отыр мен вообще полный қымбат алып отыр маған қымбат шығып отыр ну вообще просто айтып тұрған ол деген ол адам білмейді ғой бұлар деген алады да мына алған кісіні зәбірлейді сен неге алдың сен неге алдың деп сондықтан деген мынау деген мен білмеймін мынау қандай заң екенін түсінбей отырмын мен генпрокурорға жаздым нұр сұлтанға жаздым атырауға жаздым бәріне жазып отырмын ешқандай отказ нұр отанға жаздым мынау депутат енді мынадай депутат деп неприкосновенность дейді ма бірдеме деп айтады дейді ғой осы сонда енді сонда депутаттар сонда ойына келген істей болады ма ұрылармен араласады ұрылармен бірге жүреді иә ұрылардың сонда деген ұрыларды машина сатады еще сергіп кетеді екен оларды деген иә мына жерде біздер далада қалып қояды екенбіз ол қалай сонда ол деген ана манағы кімнің ана мына депутаттың ана атыраудағы ана байдың да оның да мына айтып отыр мына тергеуші айтады министерство таныстары бар анау мына бізге қысып жатыр деп енді сонда енді оларды қысып жатыр деп сонда біздер сияқты адамдар деген біздер енді мына жоқтан бар жасап отырық мына жерде қазір деген жоқтан бар жасап ол бір нәрсе ана ақтөбедегі ана астанада бір 30 кнопканы басып қалып бір халяви ақша түсіп халяви тендермен мына ойын екен істеп жатқандар көп қой ондай істеп жатқан жоқ қой мен жоқтан қара темірмен қара темір жабыстырып жоқтан бар жасап отырған адамдар бар ақшаға ешқандай танысымыз жоқ тамырымыз да жоқ апалып үндемей отқан адамды келіп өздері тиісіп мынаны қазір мен жынданып ұйықтай алмай отырмын қазір оны қазір мен депутатқа бірдеме істеп тастасам да анау оперге бірдеме істеп тастасам да мен қазір бірдеме істеп тастасам қазір жынданып сотталып кетемін бостамасқа зачем мен деген семьям бар бала шағам бар сондықтан деген мен жазатын жеріне жаздым енді мына айтатын жеріне мына қасым жомарт тоқаев бар мына кім мырза үлкен үлкен отырған нұр сұлтанда адамдар бар бір әділдікті справедливостьті айтатын жігіттер азамат жігіттер иә оны деп мынандай беспределмен бәрі лағып қуа бермейтін бір дұрыс адамдар болар деп айтып отырмын енді дұрыс адамдар шығу керек қой мынандай дұрыстап мына істі қарап мына сот деген манағы мына отарұлы ғұбайдолла дейді сот иә міне ақтау атыраудың соты енді соны бір енді справедливостьті ойлап бір азамат жігіттер шығу керек қой мынандай қалай мынаны заңды өзгерту керек қой мынау ертең мынау деген жалғыз мен емес мынау каждый қазақтың басына түсетін нәрсе мынау шауып барады да әкел машинаңды дейді шауып барады да әкел үйіңді дейді шауып барады да әкел базыңды дейді қанша адамдар қаңып қалады ол қалай зардап шегуге олар тиісті иә сондықтан деген ол деген мына ұрымен манағы ар жазған кісімен екеуімен болу керек қой сол екеуін шешіп сол ұрыдан алу керек прямой ол қалай мен түсінбей отырмын мен тем более 4-ші покупательмін машқара ғой мынау жетей отырмын қазір деген банкмен кредитімді қысып жатыр мен ертең деген денсаулығым бар қазір кетіп жатқан нервім жетіп отырмын қазір апарып бірдеме істеп тастаймын қазір а кім виноват айналып келгенде мен виноват болып шығамын оны сендер көрмейсіңдер мына заңның беспределі екенін білмейсіңдер айналып келгенде бізді апарып батыра бересіңдер қазір кісіні ашуландырып отырсыңдар сендер деген иә мынау мен біреуді қазір бірдеме істеп тастаған ғой мен отырық қазір ал мына мысалы қолымызды кім кеседі ал балам шағамды кім бағады мен қазір отырып келетін болсам бірдеме жыл балдар үшін тек амал жоқ сабыр етіп отырмын тек енді деген не машинамды алып берсе мен төлер едім мен мынау қалай бір дұрыс адам керек болып отыр мынау машқара ғой мынау деген беспредел мынау деген үш адам таусылды жазбаған жеріміз жоқ бүкіл жерге жаздық иә ешқандай ответ жоқ манағы кілең ағай мен сыбай таныс тамыр бәрі отырып алып тек иә сондықтан да енді деген көмек сұраймын
Ертең любой қазақтың басына түсетін нәрсе, бәріміз бірігуіміз керек. Иә. Бәріміз бірігіп маған көмек көрсетіндер, хабарласыңдар. Иә, кімнің жағдайы осындай басына түсіп отыр? Мынаны айтайық. Үндемей отыра бергенде пайда жоқ. Ертең мені басып тастайды, сені басып тастайды, ананы тартып алады. Мен енді ол деген. Өзім тұптан өмір сүріп отқан адаммын, шауып келіп менің машинамды тартып алып, мына машқара ғой деген. Ертең банк деген менің өміріме мен мысалы екі ай төлемей қалдым. Ертең маған алдағы уақытта маған кредит бермейді. Ертең. Иә. Алдағы уақытта мен қазір жаңа бизнес бастап жатқан адаммын. Иә. Маған ертең кредитім жауып тастайды, банк кредит бермей қалады. Екі ай сол үшін мен әлі төлемедім, машинам берсін деп. Ертең менің өмірім, болашағым жабылып қалды. Ертең мен банктен кредит алмаймын бара-бара. Осылардың кесірінен, мына бес переделдің кесірінен. Мен сонда мен қалай жұмыс жасаймын алға қарай? Мына машқара ғой деген. Ертең банк мен ертең не істейді? Банк оны ештеңе түсініп отқан жоқ. Мен банкке түсіндіріп айтып отырмын, қайта-қайта жазып отырмын. Олар ештеңе түсінбейді. Жау сол айрылмай отыр маған. Ал бір дұрыс азамат жігіттер болу керек қой, мынаны деген ақ па қарасын шешіп, мына заңды өзгертетін. Мына енді үшінші, төртінші покупательге келгенде бірден ойлап шығару керек қой. Мынау деген машина двойник емес еще. Машина двойник емес, российский емес, армянский емес. Ұрланған ақша. Ұрланған ақша қалған машина. Ол ақшаны еще біріншіден доказать ету керек қой. Ол ақша деген көп емес пе? Еще ол ақшаға ол машина алып, ол машинаны ол не подарок жасаған жоқ қой. Ол машинаны сатты. Сатқаннан кейін адам ана Сағдат деген машинасы ақшасын қайтарып берген. Ол ақшаға дәл үй алған. Сонда бір ақшамен үй тартып алады. Ананың машинасын тартып алады. Сонда деген бір ақшамен қанша нәрсені тартып алады. Ана ұрылар кеше сотта айтып отыр. Мынаны деген нені? Машинаны нені? Үй ақтөйдің дәл үшін сол ақшаға сол сұрақ қойып отыр. Ана ақшаны не істедіңдер содан кейін? Мына машина сатқаннан кейін алдыңдар ақшаны. Үй алдық дейді. Сонда үй тартып алмайды ғой бір ақшамен. Мен түсінбеймін мен деген. Сонда жеті ай бойы енді ладно. Төрт рет сотта болды. Ана мына куәлер жоқ. Сағдат пен Берік ұрыға сілтеп тұрады, ұрыны мен танымаймын. Ұрыны деген ұрымаған сонда 5 мың теңгеден бәлен берді береді, сонда мен сонда отырмаймын, бәлен берді ақшаны түсіріп тұрып. А банкке мен бәлен бер процент төлеп отырмын. Өлеңді деген қалай ол сонда? Білмеймін, мынау машқара ғой. Ертең мен енді историямды жауып тастайды, бүкіл болашағым жауып тастап отырмын, мынаның бәрі менікі, кетті кредит алмаймын мен саған қарсы. Мен деген дөрек қылып отырмын бұл жерде деген. Иә, бауыржан, сонда сізге оперлар келгенде олар тек офис жасады да, сіздің машинаңыз тек осындай машинаны алып кетеміз, осындай номер, тек машинаны тек жағдайын жазды да алып кетті да машинаны. Иә, иә, иә. Ашынандай соттың үкімі болған жоқ та? Үкімі болған жоқ ол кезде. Үкімі болған жоқ. Үкімі 2 айдан кейін шыққан тек. Сізге бір қағаз көрсетті, бірақ түсіруге берген. Түсірген жоқ, көрсеткен жоқ. Маған бит-бит тыққыштап битті. Иә. Көршілерінде битті тыққыштады. Енді сосын тек сол жерде как будто алдап сұлап алып кетті болды. Почти тартып алған деп алып кетті мені де. Енді ол мен олар қырсық деп біреу айтады, бермеу керек ме, мен аздап оқығанымыз бар ғой, сол грамотный. Бірақ олар маған ештеңе көрсеткен жоқ. Постановление тек 2 айдан кейін шығып отыр. Екі айдан кейін да. Машинаны негізі қайтарып береміз деп айтты да, екі апта. Иә, бір екі апта қараймыз да тексереміз деп сөйтеді. Мен енді мен жеті ай болды қазір енді мына машқара енді. Мына банк кредитін сұрап жатыр енді. Банкқа айтамын, көмектесіңдер десем, мен айтамын, ол үш айға шейін созылу керек. Үш айдан кейін барып біздер де көмектесеміз дейді. Мен айтамын, сен үш айға дейін ол үш айдан кейін, үш айда болғаннан кейін уже маған өмір бойы кредит бермейтін қалып тұрады. Иә, история білінеді. История, ал мен ол кім маған оның бәрін моральный, материальный очередті, кім маған оның бәрін, кім маған істейді? Ал Атыраудағы сол тоналған кісіні кім екенін білмейсіз да? Кім екенін білгенде ода бір тендер ойнататын адам дейді, осы 180 миллион. Енді 4 жыл болған, өзінің жақындары кіріп шығып ұрланған. Бәлен берді, кірген, енді 4 жылдан кейін қайда жүрген, кәмілге толмаған балалар болсын барды. Осы ана ұрылар деген басқа сом айтады, мыңлар басқа сом айтып отыр манағы несі үшін. Осы ананың танысы көп, осы ана мына опердің өзі айтып отыр ғой, Аслан деген. Оның ананың деген министерствода ағасы бар, Астанада ана інісі бар манағы Нұрсұлтанда. Оның связьдары көп, біздерді қысып жатыр, біздер деген оның несін қайтаруымыз керек дейді. Сонда мен айтамын, сонда оның танысы көп екен, Нұрсұлтанда манағы андай көп екен, онда біздер сонда қалай қиналуымыз керек? Біздің танысымыз жоқ былай қарасаң. Шырылдап анда барамын, шырылдап мында барамын, ешкім сөйлеспейді. Получается, ол бір үй ғой да, бір үйден шыққан ақша ғой. Бір үйден шыққан ақша, бір сейтпен ұрланып тұр. Төрт жылдан кейін ұсталып тұр осы. Төрт жылдан кейін ұсталып тұр. Енді сол сіз алдыңыз, төртінші покупатель болдыңыз. Получается, бір ақшаға бір машина сатып алынды. Сосын сол машина қайтып сатылды. Иә. Сол ақшаға үй алынды. Еще енді олар сол үйді де алайын деп тұр, еще мына машинаны да алайын деп тұр да, получается. Иә, түсінікті. Ол еще дальше қалай кетеді оны білмейсің ғой, әлі неше, әлі бұл неше машина сол. Опер біреу Оралдікі, біреу Атыраудікі болды ғой да? Иә, иә, иә. Ол мысалы бұның заңында осындай жерлер бар, мен түсінемін, бірақ деген манағыдай адам деген
Енді 4-ші, 5-ші покупатель деген не за что ғой енді уже. Даже 1-ші покупатель болған жағдайда ұрыдан. Да? Мен айттым ғой, ол білмейді ғой оны. Ол ұры мен ұрлап алып келдім айтпайды ғой. Мен ұрлап алып келдім, мысалы мен. Ол мен 1-ші покупатель болған жағдайда мен сол. Мен тем более мен депутаттан алып отырмын. Мен біліп отырмын ғой депутат екен. Ұры емес екен біліп отырмын. Ақтөбенің әмбе депутаты атақты кісі екен біліп отырмын мен. Сонда мен біліп отырмын ұры емес екен біліп отырмын. Кім деген кісі танисыз? Көзгарин Берік деген. Көзгарин Беріктен сол Сағдат деген бар. Сағдат Сағдат сатқан Берікке. Берікке мына ұрылар сатып тұр ғой. Арасында ағасы бар ғой, бәрін жерде связанды. Мен Беріктен алып тұрмын. Берікке мен айтып тұрып, мен саған 5000 ақшамды мен осындай жағдайға ұшырап кеттім ғой. Мен жағдайым лақтырып кеттім ғой. Ой, ол тыңдамайды, маған бәрібір. Айтамын, сен депутатсың ғой, мен саған жазамын. Айтамын, жоқ, маған бәрібір. Не істейсің, оны істе деп отыр ол. Енді мен оны деген қазір өзі айтып тұрғасын, енді мен анау кім айтпақшы, уәлиге айтпақшы, ұр деп тұрған қатынды ұрмай мен жарымын ба дейді ғой. Сол сияқты енді жаз өзің ойыңа келген істе маған деп тұрған адамға мен істеп отырмын, сол емес пе? Оны маған айтса екен, бауыржан кеш сөйлесейік, келісейік, мына машинаны ақшаны қайтарып берейін, саған қиын болып айтса, мен әңгіме жоқ, не істеймін бұл? Ондай ештеңе тұрған жоқ. Жазсам қағаздардың бәрі жоқ болып кетіп тұр. Арыздан ешқандай жоқ. Бәленбай арыз жазылды, генпрокуратураға жазылды, Ақтауға, Атырауға жазылды, Нұр Отанға жазылды, даже Нұр Отанға жазып отырмын, ешқандай не жоқ. Ешқандай қағаздар жетпей қалып отыр, білмеймін мен қалай болып жатқандарын. Ответ келеді, ешқандай бәрі дұрыс дейді. Ол қалай мен 4-ші покупатель алып дұрыстап, енді білмеймін, енді бір құттай аздап миы болған адам ба, чуть-чуть мынаны деген даже ол маған, даже мен екі диплом институт оқып та керек емес қой, мынаны 7-8 оқитын бала ақ пен қараны шешіп береді ғой мынаны деген. Кімге қайтару керек екен, кімге қайтармау керек екен. Бұл неғылған бардак, түсінбеймін мынаны. Мынандай мына заңды өзгерту керек мынаны деген. Мынаны халық болып айтып тастасақ мынаны кім айтады? Шырылдап ананы тартып алады, шырылдап мынаны тартып алады. Оперлер деген ойлар неге істеп отыр мысалы? Рекеттер сияқты 90-шы жылдары. 90-шы жылдары рекеттер сияқты ғой. Рекеттер сияқты келіп алтарты алып кетті, ешқандай привет не жоқ, кешірім қағаз жоқ, бір адаммен хабарласып сөйлесу жоқ. Ондасаң парасат деген алмайды бұқалан. Бір оқымаған тоқымаған адамның несін маған айтып отыр кәдімгі. Дұрыстап грамотно келіп айтып, мысалы кешірім сұраймыз, жеті ай бойы осындай сіздің қиналып қалдық, бостан босқа деп бір жоқ. Мен бір кәдімгі мен бүлдірген нәрсе сияқтымын, мен ұрлаған, мен кісі өлтірген адам сияқтымын. Ал машқара ғой мынау адамды, каждый адамды ашуландыра беретін болсам мынау халық деген мынау болмайды ма? Сонда сіз ол бұмбалы машинаны қаншаға сатып алдыңыз депутаттан? Депутаттан қарап 9 миллионға шықты ғой кетеді. 8,5-9-ға шықты. 9 миллионға шықты кетеді. Шамамен. Ол енді өзі цена сондай машина, өзі сондай. Цена сондай машина. Toyota да? Иә, Toyota Land Cruiser 200 ғой. Toyota Land Cruiser 200. Енді жылы деген 2008, бірақ енді пробег аз болғасын, алдық қой, жағдайға байланысты деді. Сонда сол шамамен сондай ақшаға еще үй алынды сонда. Иә, мен онда еще банкпен, мен банкпен алып тұрғасын, маған ол кетеді 13-14 миллионға шығып отыр ғой, жоқ дегенде. Еще мен салған ақшамды айтып тұрайық қой. Ішін манағы подерево қылып кәдімгі ішін істедім, сыртын істедім, манағыдай кішкене әдемілердім ғой. Онда уже 14-15-16 миллионға шығып кетті ақша деген. Иә. Сосын газын құйып, бензинін құйып, жуып шайып, сол сық етіп бәрін салып апарып қолдарын ұстатып жіберіп тұрмын. Бәрі. Ол былай. Ал енді білмеймін, мына енді бір азамат жігіттер болар деп ойлаймын, енді ел болсын, халық болсын таңдап отыр ғой. Бір дұрыс, бір намысы бар азамат жігіттер енді отырған сөйін арасында прокурор, соты болсын мысалы, сол емес пе? Енді бәрібірдей продажный болмас енді. Бір екі адам қалған болар енді азамат жігіттердің. Бәрібірдей продажный болып, бәрібірдей бірінен қорқып дірілдеп үндемей отырмасын. Үндемей отырмасын, каждый шырылдаған халықты шырылдата бермейтін болар енді. Бір дұрыс, бір құдайдан қорқатын жігіттер болу керек қой енді, сол емес пе енді? Оны жат бәрібір де шақал болмасын продажный енді бәрі. Мент болғанда да ол айтады ғой мынаға, ана не сияқты и у врага айтады ғой, кинода Троя деген шал, ана ненің қан Брэд Питке, анау мынаға и у врага есть друзья деп, и мысалы у врага есть уважение деп мысалы. У врага тоже олар соғысып жатқанда қан болып бір бірін и у врага есть уважение деп мына жіберіп қояды ғой қанды. Сол сияқты енді мент болып деген жағдайдың өзінде менттің ішінде де бір конкретный азамат жігіттер болу керек қой енді. Ойбай мен мент екен деп адамды тік ұра беруге болмайды ғой. Соның ішінде де ол тем более мынау соғыстан да айтып жатыр бір бірін, ал мынау тем более біріміз қазақпыз, бір елде өмір сүріп жатырмық, енді мен мент екенмін деп енді деген ойбай тік менде погон жоқ екен, ода погон бар екен, осыны тік мынау адам емес хайуан екен деп болмайды ғой. Сол емес пе? Бәріміз адам баласымыз ғой. Білмеймін, мен түсінбедім, мен қазір ұйықтай алмай отырмын. Мен құрсын енді ауру сырқаудың бәрін енді оны
Kim emdeydi bilmeyim, atak degen bulan edip. Любой нәрсе істеп тұрға бармыз қазір. Эмоция мен. Е, эмоция любой нәрсені қазір. Енді сізге сот болады да, қайтадан да? Сот төрт рет болды. Ол сотында манағыдай сотында білмеймін мен не адамдар екен. Ол ана мына парасат деген өзі дұрыс істен істемегесін, ана мен айналдырып жіберген ғой. Ана мен айналып өзім кімнің кім қайсы кімге алған білмей отыр. Bir de maitsen onu online deyin bir bale oldu kazır. Ayıp sayt, onu bir kostrat onu deyin bana. Yani. Sosun bir söyle sanmayız, bir de aytayın desin, ayıttırmayız. Özünün tığında vatı ayıp sayt. Özünün tığında vatı ayıp sayt. Sen tığında vatı artık. Bana öz erdik, kıskan ısığa uğru batır. Oylarına geliştir batır. Sen adam emes yaksın uş. Özünün kerek kerek de bir sıra koyatı ayıp sayt. Ağın için tavım yağasın ben aynalıp. Onun bir de bir de bilim demes konu kompüter ara oturatın. Son istiyor. Sonunda da 3-4 сот болды, ешқандай қорытынды жоқ. Машина аламыз деп отыр ошым. Енді маған арыз жаз дейді. Мен оны орға қайдан арыз жазамын? Мен орын танымаймын ғой. Бұл қайда, ол кім бұл? Енді сізге орыдан ал деп тұр ғой да? Орыдан ал деп дегісі келіп тұр қазір. Мен 7 ай бойы қазір бәрі отырмын ғой, мен машина жоқ қой бәрі. Орыдан. Орғасын деп тұр ғой. Мына Садат пен мына екі Сибирь, мына Садатында енді құр жігіт емес қой, екеуі ан жақ-мын жаққа шығып сол серіп кетіп тұр ғой, депутат пен анау да депутаттың бірі емес оған. Ода қорадан емес. Екеуі серіп кетіп тұр. Болды. Ол еще ананың бір деме жақындары болып шыққан бұлар, олар связьдары көп қолары. Айнақ бүгінде мен мына жерде далада алып кеттім ғой. Бәріс. Шырылдап. Ана тоналған кісіні көрдіңіз ба? Неде болды ма? Сол онлайн сотта көрсетті ма? Жоқ, оны квадратпен тұрып, оны қайсы тоналған қайсысын істеген жоқ. Майтұр ана екі баланы білемін. Сол вот тордың аржағында отыр. Сол тәуір отыр, тәуір отыр. Адамдар конкретно оны Анамыз естіген жоқ, квадрат квадрат тұр ғой онлайн дейді ғой. Ол кісі сөйлеген жоқ та, ештеңе айтқан жоқ па? Ол кісі білмеймін, бар ма, жоқ па, жоқ та болар ол. Адвокаты болар скорее всего. Адвокат болды, адвокат отыр. Прокурор отыр. Шаршадым мен, білмеймін. Видеоға түспеймін дейсің, амал жоқ деп кеше жігіттер мен көмектесіңдер деп кеше келгесін. Жігіттер келе қалды, сосын айтып отқан мен. Білмеймін мынау енді. Мынау дұрыс нәрсе емес, мынаны бір енді қарауымыз керек, қалай да болмайды мынау. Даже мынау қазір мен айтып тұрғанның өзінде, қазір осы істің өзінде қазір бәленбай кісі шырылдап жатыр қазір. Жалғыз мен емес. Олар үндемей отыр. Ол еще қанша болып жатыр мынандай жағдай. Өмірде қанша болып жатыр жағдай. Мынау дұрыс заң емес қой, мынаны шығарған депутат та кім, заң шығарған адам. Түсініп тұрған жоқ мынау не заң екенін. Ішіп отырып шығарған біреу бар ма? Или ұйықтап отырып, или ішіп отырып шығарған бір заң қой мынау. Мынау дұрыс адам заң емес қой мынау. Сонда сол ұрланған ақшаға бүкіл сатып алынған мүлік бәрін қайтарғысы келеді ғой, получается, да? Иә, иә. Тартып алғысы келеді адам. Тартып алғысы келіп тұр ғой. Ешкім білмейді, қарапайым адам сатып алады. Білмейді. Сот келді де, солай. Тартып алады, болды, анау шырылдап қалады. Иә. Ол даже сен білмейсің ғой, премьерін жасап жібере ме өздері. Иә. Көрдің бе, олар қара. Екі ортадағы мына изъятие дейді, мына ортадағы товарды алып алады да, товарды. Сен шырылдатып жібереді де, ана мана ұры мен мана премьерін жасап жібереді де өздері шығып кетіп қалады болды. А сен жерде қанша адам зардап шекті? Ұры да болмай қалуы мүмкін. Ұры да болмай қалуы мүмкін даже. Көрдің бе? Ал қара. Премьерін жасап жібереді, өздері келіседі, а сен шырылдап қалдың. А сен білмейсің оны ұры екен. Енді өздері мысалы қарасаң, әй, кім болмайды сол өздеріне де мысалы сот болсын, прокурор болсын, любой заңның адамына болсын, қай адам болса да саған арзан екен қазір. Жабысып алады олар. Айтпайды мынау мынау арзан екен, мынау мен деген ұрлық сияқты ғой деп айтпайды ғой. Біз өтірік қазір бәрі мәжілім болып отыр ғой. Айналып келгенде біздерді мәжілім болып отыр ғой бәрі. Өздерін асамын десе сол дешевый нәрсені жинап алып отыр ғой. Сол дешевый нәрсені жинап алған адамдарын алып отыр қайтак та біздер, сол емес пе? Иә. Өйтіп бізге қымбат шығып кетіп отыр қазір. Олар арзан алған екен. Түсінікті. Ал сол енді құрметті қазақ елі, ауырмайық. Бәріңіз аман, еліміз енді еліміз аман болсын, аспанымыз ашық, еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын енді. Жақсылықта кездесейік деймін, басқа не айтамын мен жігіттерге. Аман болайық енді, бала шаға аман болсын.